Сәлем достар, Африка дегенде әрдайым кедейлік және үнемі тамақ жетіспеушілік секілді суреттер есімізге келеді. Алайда, барлық қалалар туралы бұлай айту мүмкін емес. Бүгінгі видеода Африка континентіндегі ең дамыған және әдемі 7 қалаларының тізімін ұсынамыз. Айтпақшы, олардың көпшілігінде туризм дамыған. 13 миллион халқы бар Африкадағы ең үлкен қала. Бұл жерде жолдар жақсы дамыған, тіпті Қазақстанда жоқ, жылдамдығы жоғары қоғамдық көлік жүйесі жұмыс істейді. Нигерия астанасының атауын америкалық Лас-Вегаспен салыстыруы бекер емес. Оның өзіндік киностудиялары бар, ал кино индустриясын Нолливуд деп атайды. Африканың екінші үлкен қаласы биіктіктен Нью-Йоркке ұқсатады. Қала 19 ғасырда алтын асу кезеңінде қалыптасты және бүгінде ол алтын мен гауһар саудасының басты континенталды орталығы болып табылады. Саяхатшылар үшін алтын өндірілетін шахтаға экскурсия ұйымдастырылады. Африкадағы ең бай қалаларының бірінің тарихын білуге болатын мұражайлар да бар. Бұл Африкадағы 3-ші ірі қала. Бұл континент үшін ерекше маңызды, өйткені оны оңтүстік Африканың туристік орталығы деп атауға болады. Негізгі назар аударарлық орындар Кейп-Пойнт пен Үстірт тауының табиғи ескерткіші. Инфрақұрылымға келер болсақ, бәрі жоғары деңгейде. Мұнда Оңтүстік Африка Республикасының парламентінің ғимараттары, ауруханалар, мектептер, базарлар бар. Мәдени және тарихи орындарының бірі 1679 жылы салынған Жақсы үміт бекінісі және бірнеше мұражай. Найробиді көбінесе күн астындағы жасыл қала деп атайды. Сонымен қатар бұл сафари әлемінің астанасы. Мұнда туризм онша дамымаған, дегенмен келушілердің көретін нәрселері бар. Кем дегенде қалалық мұражайларды немесе 400 жануарлардың түрімен ұлттық паркты алыңыз. Ел тәуелсіздік алғанға дейін еуропалықтар бұнда өз бекіністерін салған. Енді саяхатшылар үшін ең қызықтысы бекіністер, су үстіндегі бекіністер. Қалада керамикалық экспонаттар, драма театры және дамыған футбол ойындары бар ұлттық мұражай бар. Инфрақұрылымнан қала өзінің керемет бутиктерімен, көкшіл суы бар жағажайлармен және Эрик Ананд мүсіндерімен әйгілі. Каир, Мысырдың ежелгі ескерткіштер қаласы. Біз қаланы көптеген пирамидалары бар шөл ретінде елестетеміз. Бірақ бұл жолдар дүкендер мен қымбат виллалары бар дамыған астана. Каир Африка мен таяу шығыстағы метро салған алғашқы қала болды. Оның жеке телемұнарасы, сонымен қатар аяқ киім, жиһаз және темекі өндіретін бірнеше фабрикасы бар. Тунис құмды жағажайлары мен ашық көк суы бар әдемі саяхатшылар қаласы. Бұл ең көне қала. Ғалымдардың пікірінше, біздің заманымызға дейінгі 814 жылы пайда болған. Қала ішінде тағы бір ежелгі қала Карфаген орналасқан. Бұрын ол ірі Финикия мемлекетінің астанасы болған, ал қазір ол қалалық мұражай. Ал видео қызықты әрі пайдалы болса, лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Ал жаңа видеоларымызды жіберіп алмас үшін арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңдар.